Жаңа бапкерді таныстыру шарасында Ертіс футбол клубының директоры Ойрат Садуб испандық жаттықтырушыға сенім артты. Оның айтуынша, бұл бапкер павлодарлық аядопшыларды алға жетелейді деген үмітте. Может быть, мы умеем организовывать, но не так, эффективно, продуктивно, как может это, когда люди со стороны придут, покажут, и мы скажем, а, оказывается, мы это умеем, просто мы неправильно строим. В этом плане, я думаю, что большой опыт у него есть, он нам в этом плане поможет. 32 жасар испандық алғашқы бапкерлік жолының өзінің жерлесі Рафаэль Бенитес Ливерпуль командасына жетекші болып тұрған кезде бірге бастапты. Одан кейін ол оңтүстік Кореяда бас жаттықтырушының ассистенті, австриялық Мельбурн Ситидің техникалық директоры, испандық Райо Валикона және Элче клубтарының бапкерісінде бірқатар жұмыстар атқарған. Ол бұған дейін Солтүстік Америка футбол лигасында ойнайтын Райо Оклахома Сити америкалық клубын жаттықтырған. Ертіс командасының бапкер іздеп жатқандығын естіп, Павлодарда жұмыс істеймін деп шештім. Мақсатым клубты дайындап, жоғарғы жетістіктерге қол жеткізу. Қазіргі таңда Еуропа лигасына енуді көздеп отырмыз. Клуб басшылығымен сөйлестім. Олардың бюджеті жоғарғы лигаларға шығуымызға жететін көрінеді. Жаңа бапкер Ертіс ойыншыларының жас аралығында аса үлкен айырмашылық жоқтығын айтты. Оның сөзінше 22 жыл Бенитестің ассистенті болған кезде аяқдаушылармен тіл табысудың амалын тапқан. Сондықтан да Жерард Нусқа үлкен сенім артылып отыр. Барлық футболшылар ойындыған емес жетістікке жетуге ұмтылуы тиіс. Басқаша айтқанда, алаңда ала доп үшін барын салу керек. Міне, әр аяқ допшы өзіне осындай талап қойса, командамыздың жеңістерге жетеріне сенімдімін. Ол үшін бізге көп еңбек етуі керек. Атқарылар жұмыстар әлі де алда деп ойлаймын. Әзірше бапкер орыс тілін білмейді, бірақ тез арада үйреніп аларына сенімді. Бүгінде ойыншылардың көпшілігі ағылшын тілін еркін меңгерген. Сондықтан да оған аса қиыншылық бола қоймасы анық. Десе де футболда тіл табысу аса маңызды. Қазіргі таңда жаттықтырушы алғашқы жаттығу жиынына да кірісуді жоспарлап отыр. Өзгеріс Қонар, Мұрат Әбілмәжит және Нияз Смағұл, Ертсин Форум.